Әрқашан күн сөнбесін. Осындай атаумен балалар күні қарсаңында Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің ұжымы Алматыда акция ұйымдастырып, нөмірі 2-ші қалалық балалар үйінің тәрбиеленушілеріне сый-сияпат жасады. Өткен жылға статистикаға көз жүгірсек, елімізде ата-ананың қамқорынсыз қалған 36777 бала бар екен. Болашақ ұлт тәрбиесіне жауапты мамандар даярлайтын білім ордасы балалардың барлығын қамтамаса да бүгін 200-іне мейірім төкті. Эстрада жұлдыздарының қатысуымен мерекелік концерт беріп, көңіл күйлерін бір серпілтті. Тағдырдың тәлкегімен балалар үйіне түскен оларға қуаныш пен бақыт сыйлау әрқайсымыздың міндетіміз деп санайды. Балалар үйіне жылда қаржылай көмек көрсетеді. Бүгін қайырымдылық жәшігіне түскен 200 мың теңге қаражат сонда жөнелтіледі. Балалар үйімен тікелей байланыс жасап отырғанымыз, балалар енді тек қана балалар үйінен көп шыға бермейді. Оларды жалпы қазір әлеуметтендіру мәселесі бірінші ойлыңға қойылып тұр. Адамдармен сөйлесе білу, өзін қоғамда ұстай білу, бір қоршаған адамдардан жылылық сезім сезу. Біздің клубтың аты да ізгілік деп аталынады, өйткені содан мейірім шуағын көру керек. Отырса егер қарсы алда жасы үлкен қарт адам ассалаумағалейкум деп ұсынып қос қолын, олдар жасар өз жолын.